Biz Kazak tobuna kosumca 2 sınıfı aşuğun biz suramayın, biz talap etemiz. Kimya biyologiya bağıtında bilim beretin bul mektepke biyıl 6 sınıf bitirgen 200 okuşu kabıldanğan. Onun 100'ü Kazak sınıfına, tağı 100'ü Ors sınıfına tüsken. Alayda atanalar grant bölüde ädiletsizlik bolup deydi. Sözlerinçe Kazak sınıfına 1500, Ors sınıfına 700 bala kuşat tapsırgan. Nahtı keli boş yerge tapsırgan baldardın ara katnasın bilu kerek o. 2 esе mi? 2 esе grant bersin. Bu yerde grantı bölgen kezde kalay bölgen tüsünüksüz. Adiletti bölgen bolatın bolsa, bulay karasanız 150 bala Kazak tiline bersin grantı, 50 bala Ors tiline bersin. 112 oran men 1172 bal jinadı. Былтырғы бөлінген грант саны бойынша 120 грант бөлінсе, біз соның ішіне кіріп тұрмыз. Орыс тобына қабылданған бал санынан 1126 балмен түсіп кеткен. Сонда 1172 бал жинаған мен балам қазақ тілінде ғана оқыған үшін түсе алмай тұр. Мектеп басшылығы грант санын комиссия белгілейтінін айтады. Комиссия төрағасы оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов. Азаттық сауалына министрлік мынандай жауап жолдады. Назарбаев зияткерлік мектептері оқу-ағарту министрлігіне бағынбайды. Сәйкесінше тілдер бөлінісінде квота бөлу, сыныптарды жабдықтау, жаңа мектептер ашу мәселелерін министрлік емес, қамқоршылық кеңесі шешеді. Назарбаев мектептері, Назарбаев зияткерлік мектептері дейтін дербес ұйымға қарайды. Ұйым өкілі грант бөлу кезінде Алматыда биыл 6 сыныпта 2 тілде бітірген оқушылардың саны есепке алынғанын айтады. Қалада биыл 17 мыңнан астам бала орыс сыныбын, 16 мыңдай оқушы қазақ сыныбын аяқтаған. Конкурстың кезінде бізде 2 күн кешендік тест өтеді. Кешендік тесттің мақсаты жаңа нақты критерий бойынша іріктеу балаларды. Іріктеген кезде жаңағы қазақ сыныбының мысалы 1483 баланың 638-і неге екінші кезеңге өткен. Ал орыс сыныбынан қарасаңыз 695-тен 421 екінші кезеңге өткен. Бұл жаңағы біздің нақты конкурстық іріктеудің критерийі. Грант бөлуді әділдік болмады деген ата-аналар уәжін Астанада Назарбаев зияткерлік мектебін басқарған мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова да құптайды. Ол қазақ тілінде емтихан тапсыратындардың көрсеткіші үнемі жоғары болатынын айтады. Қазақ тілді мектепке келетін балалардың конкурстық іріктеудегі балдарының деңгейі өте жоғары. Олар 100, 200, 150 балға кәдімгідей жоғары. Сондықтан конкурстық іріктеуде осындай шешім қабылдаған кезде олар әрине басымдық қазақ тіліндегі конкурстық іріктеуге қатысқан балаларға беріледі, берілуі қажет. Өзінің атындағы зияткерлік мектептердің экс-президент Нұрсұлтан Назарбаев 2008 жылғы бұйрығымен құрған. Қазір елдің барлық өңірінде олардың саны 20-дан асады. Оларға мемлекет тарапынан жалпы білім беретін мектептермен салыстырғанда бірнеше есе көп қаражат жұмсалады. Нұртай Лаханұлы, Нұргүл Тапайба, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.